Хабарымызды жалғастырамыз. Коронавирустың барын Тәжікстанда мойындады. Бұл елде вирус бірден 15 адамға жабысыпты. Осы ақпаратты Тәжікстанның денсаулық сақтау министрлігі жариялады. Жалпы әлемде қауіпті кесел жұқтырғандар саны 3 миллион адамнан асты. Ал індеттен 230 мыңға жуық адам көз жұмған. Сарапшылар жұқпалы дерттің таралуы тоқтамаса миллиондаған компания құрдымға кетіп, жаһанды жұмыссыздық жайлауы мүмкін екенін айтуда. Толығырақ тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы айтып берсін. Төрткіл әлемге таралған індет Тәжікстанға да жетті. Осы елдің денсаулық сақтау министрлігі вирус бірден 15 адамнан анықталғанын хабарлады. Айта кетейік, Тәжікстан осыған дейін аты жаман ауру таралмаған елдердің тізіміне кірген еді. Бірақ сәтте елдегі ахуал өзгеріп шыға келді. Енді тәжіктер сақтық шараларын күшейтуді жоспарлап отыр. Киевтің кәсіпкерлері қауіпті кеселдің кесірінен миллиондаған шығынға батқан. Банкроттың азақ алдында тұрған олар бүгін үкімет үйіне жиналып, жанайқайларын жеткізді. Наразы топ карантинде шағын және орта бизнес өкілдеріне билік қолдау көрсетсін деген талап қойды. Бірақ шу шығарғандарға шенеуніктер үн қатқан жоқ. Айта кетейік, Украинада індетке шалдыққандар саны 10 мыңнан асып, 261 адам вирустан көз жұмған. Алтығырлыққа ауысталған вирус ақыштың экономикасында әлсіретті. Соңғы екі айда Құрама Штаттарда сауда саттық азайып, экономикалық әлеует 5%-ға төмендеген. Оған қоса алпауыт мемлекетте коронавирус жұқтырғандар саны миллион адамнан асса, ауру құрбандары 61 мыңға жетті. Сондай-ақ Ұлыбританияда өлім саны бір тәулікте күрт көбейіп, көңілсіз көрсеткіште үштікті түйіндеді. Яғни осы елде аурудан ажал құшқандар 26 мыңнан асып жығылған. COVID-19 вирусынан қатты зардап шеккен Европа елдері. Сарапшылар пандемиядан кейін кәрі құрлықта жұмыссыздық белең алады деп отыр. Жалпы жаһан бойынша нәпақастан қағылып, екі қолға бір күрек таппай отырғандар көбейген. Мамандар жұмыссыздардың саны алдағы уақытта 1,5 миллиардқа жуықтайды деп болжады. COVID-19 вирусы жабысқан жандар соңғы күндері азайған, тіпті үш науқастың екеуі қазір аурудан айығып шығуда. Бірақ басқа елдердегі ахуалдарды біле тұра, біз сақтық шараларын күшейтіп жатырмыз. Қытаймен қатар коронавирус қарқыны бәсеңдеген елдер тізімінде Оңтүстік Корея бар. Бұл елде карантин ережелері жеңілдетілгеніне қарамастан, соңғы тәулікте вирус бірде бір адамға жабыспаған. Кореялық сарапшылар кеселдің шарықтау шегінен өтіп кеттік деп отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше әлем бойынша індетке душар болғандар 3 миллион 200 мыңнан асса, өлім саны 230 мыңға жуықтады. Дегенмен жұқпалы дерттен 983 мыңнан аса адам құлантаза айығып шыққан. Сымбат Ғалымбекұлы, Жақсылық Тілепберген, КТК.